Everybody get your fucking hands up. Братан, әрі қарап түкірмейсің ба? Кешір. Кімдер келе жатыр? Міне, келді ғой уже. А чё, рамсқа қыздар келген ба, не? Братан, олар негізі қыз емес қой. Қыз емес? Қойшы сонда, кәдімгідей. Е, жоқ, братан, еркек кәдімгідей олар. Қалай сонда еркек? Короче, братан, Қазақстанда жыныс ауыстыруға рұқсат берді. Да. Сен атың кім? Ерлан. Ерлан? Да ну. Кім, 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 кім? Ерлан, а чё? Да ну. Короче, Ерлан, сен біздің не істеген? Братишкамызге тиіскен. Зайчик, сен атың кім? Айгүл. Айгүл? Үш әрмен қарай. Е, жынды ма, қызды ұрмасайшы. Қызды ұрма. Мам, чипсы жейсіз ба? Осы сендерге қанша рет айтамын, всякий бәлелер жемеңдер деп. Құртап кетеді ертең ана ішің бәрі. Жемеңдерші ондай нәрсе, балам. Жеп көрсеңші, китайский емес. Берші. Сен баршы ана жақта, маған тряпканы әкеліп берші, столдың үстін бәрі. Тряпка. Мама, ана жақта жоқ қой, газдың үстінде таппай жатырмын. Ту, көздерің бар, көз ба, без ба. Тұр ғой столдың үстінде. Та мен барам, табам соны ше. Столдың үстінде ма? Иә. Ой, мама, ар жақта жоқ та ғой. Ой, сендер деген осындай кезде көрмей қаласыңдар. Шет жақтарыңа қарашы, 10 тряпка. Көрдім, газ. Бар, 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 бар. Жоқ қой. Ой, мама, айттым, ар жақта жоқ та, ешқандай тряпка да, дым да жоқ. Қазір мен барам, ыңды шығамын. Жоқ, ай, мың рахмет. Бір емес, үшеуі тұр ғой, размер, размер, цвет цветмен тұр ғой. Мә, мынаның ішінде жоқ та ғой. Бүгін жемей. Амантай ағай. Бүгінгі сабақтың тақырыбы тақырыбы Ой, ағай, макбугіңізді көрдік, болды. Иә. Иә. 1,5 миллионға болдым. Ағай, сіз. Таныстан алдым. Бүгінгі тақырыптың сабағы, ой. Ағай, мүмкін сабақтың тақырыбы. Мә, бәрін біліп тұрсың ғой өзің, шық Ой, тақтаға. ағай, болды, болды. Шық тақтаға. Ағай, айқайламаңызшы, директор отыр ғой. Білесіңдер ма? Шық. Кім класста темекі шегіп жүрген? Сіз, ағай. Ешкімге айтпаңдар. Градуста 1-ге тең, иә? Жоқ, 2-ге тең. Косинус 45 градуста 0-ге тең. Жоқ, 3-ге тең. Өзің өтіп алдың. Ой, ағай, болды, болды, сіздің. Айжамал. Айжамал. Ой, ағай, ұялмайсыз ба? Айжамал, жаңа көздің дәрісін әкелдің бе? Ал, жұмылып аш. Қасқыр бар ғой, қоян қайтма, үйге кіріп екеуміз. Е, ағай, қыздар отыр мына жақта. Шеттен қыздар. Шеткен. Ағай, қайсыңдар ма? Біздің ағай качок осы, иә? Денелері тоқпақтай ғой, қараңдаршы. Ойбай, жауырындары жақ. Е, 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 ағай, болды. Сабаққа келмегендер бар ма? Саламатсыз, апай, кіруге бола ма? Кір, қайда жүрсің? Көшеде келе жатсам, бір үлкен әже жолдан өте алмай тұр екен. Сонымен? Соны өткізіп келсем бола ма? Gucci flip flops, fuck it, hit your bitch in my socks. This a big watch. Е, қалайсың, брат? Жаңа жыл ма, брат? Е, бірге болсын, рахмет. Жақсы, жақсы. Е, Рабу, қалайсың? Бір жыл болды көрмегелі сен. Бір жыл болды ғой көрмегелі сені. Сені көрмегелі бір жыл болыпты ғой. Бір жыл болды сені көрмегелі. Бір жыл өтіп кетіпті ғой. Бір жыл, бір жыл, бір жыл, бір, бір. Сондай приколдар көп не тығып қой, түсіндің ба? Брат, түс қалды. Такая лайф. Лайф, лайф. Короче, мен адвокатпын. Сот төрағасы, аға, түсінсеңізші, қарасаңызшы, екі қабат қой. 8 жылға соттап не істейсіз? Кет, құры. Аға, мен екі қабат қой. Кетіңдер, құрығандар. Енді сөз кезегі адвокат мырзаға беріледі. Адвокат мырза, сөйлесеңізші, неге сөйлемей отырсыз? Е, бывший ғой, қорғауға желание жоқ. Мен оны мафия деп ойламаймын. Енді төрт адам өлтірді ол. Енді ол кінәлі ма? Ей, шериф пен дәрігерлері қайда? Адвокат мырза, А. Айманов Ынтымақты зорлағаны үшін 10 жылға бас бостандығынан айырылсын. Е, тоқтай тұрыңыз, тоқтай тұрыңыз. Е, қарасаңызшы, қандай сұп сұлу қыз анау еркекті қалай зорлауы мүмкін, иә? Не? Соттай беріңіз. Бол, бол, соттамаймын. Соттаймын. Two trailer park girls go round the outside. Мен саған көп нәрсе айта алмай жатырмын негізі ше, бірақ та іш болды. Шынымен де ма? Брат, үйленбейсің бүгін. Жан, мен сізді ханзадамдай көремін. Ей, мен де ханзадамсың сен, брат. Жан, менде қыз таппайсыз. Ей, брат, мыңын тауып беремін ғой. Болмаса менікін алшы, брат. Жүр, жүр, қой. Дос! Жан, сен. Досым! Досым! Жан, мен сізге ешқандай запрет қоймаймын. Айтқаныңыздың бәрін орындаймын. Достарыңызбен де қыдырсаңыз болады.